12 жасқа толған балаларға арналған. Мемлекет және қоғам қайраткері, Қазақстан Республикасы инженерлік академиясының корреспондент мүшесі, Мәскеудегі Халықаралық шығармашылық академиясының толық мүшесі, Америкадағы Гранд Каньон университетінің құрметті профессоры, Тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш білім министрі Шайсултан Шаяхметовтің өнегелі өмірі туралы біз не білеміз? Ол кісінің біз білмейтін тағы қандай сырлары бар еді? Эфирде тұңғыш бағдарламасы сіздермен бірге мен Гүлсезім Қаныбекқызы. Қостанайдың аймағы қарағайлы, тобыл өзен толықсып аралайды. Құс туманы қызғанда наурызымда ән әуелеп жатадау дала жайлы. Шайсултан ағамыздың кіндік қаны тамған жері міне осы арқадағы қасиетті мекеннің бірі Наурызым ауданы. Қостанайдан 250 шақырым қашықтықта Алла Тағаланың адамға тартқан сыйындай, табиғаттың ғажайып тылсымындай аралас орманды өзен көлді аймақ Наурызым қорығы. Руға былай бөлмеген уақытта, атаға бөлмеген уақытта ол арғын руынан, арғын тайпасынан, сүгір руынан оның туған жері осы Наурызым. Әзірген Наурызым қорығы деген жер бар ғой. Көлді, қарағайлы, орманды, сондай бір жер жанаты. Атанасы қарапайым жандар болған. Әкесі сол кезде естуімізше көргеніміз жоқ. Естуімізше сол жергілікті жерде сатушылықпен айналысқан. Өзі діндар, сауаты ашық, сондай адам болған. Шешесі қарапайым адам болған. Кейін сол әкесі қайтыс болғаннан кейін бала сол жерде жастай әкеден жетім қалады. Шешесі соларды бағып жеткізген жандар. Отбасында оның енді апаларының атын мен мұтын құрап қалдым. Өзінің туған інісі Шаймерден деген Шаймерген деген азамат. Сол үйде тәрбиеленген үлкен ағасы, немере ағасы, бірақ бірге туғандай сол бір үйде тәрбиеленген Шайт деген ағасы болды. Осы үшеуінің жігі жастайынан да сол Шайсұлтан менен Шаймергеннің анасы Шайт үшеуін бірде яққан бір ғана сол кімнің анасы болды. Шайсултан Шаяхмет ұлының анасы. Шайсултанның бала кезінен ақылдылығы мен дарындылығы, бір беткейлігі әкесінің бес басым деп еркелеткенінен басталады. Оның табан астында тауып айтатын тапқырлығы, туа біткен өткірлігі ана сүтімен берілгендей. Өмірде кішіпейіл тілді болатын да, орысша да, қазақша да жақсы сөйлейтін. Тілі өте жақсы дамыған. Содан кейін мынау кейбір айтқысы келетін нәрселерді тік айтады. Жолдас бол, басқадан бол, тік айтып тастайтынды. Сол тілділігінен сол министр жүргенде де кішкене қиындау болды. Ол кісі бастық деп қарамайды, кейде қаттырақ сөйлейді. Шындығын айтады. Мен 7-ші класта оқимын, ол 4-ші класта оқитын кезінде мен кездестім. 49-53 жылдары. Ол баланың менен жасы да кіші бір сыпыра, ол 39 жылғы, мен 35 жылғымын, біз ересекпіз. Бірақ сол мектепте басқада балалармен қатар, үлкендермен қатар Шайсултан өз қатарынан озық болды. Сабақты ғана беске оқыған жоқ, соның сыртында қоғамдық жұмысқа да қатынасуы, сосын өзінің сол жастайынан дарындылық жағдайда көріне бастады. Сол мектепте сабақты беске оқып жүріп, 49-53 жылдары оны 4-ші класта оқытқан Ермекбаев Әлімғазы деген сол
Меңдіғара педагогикалық училищесін бітіріп келген азамат оқытты. Ол мектепте солай жүріп, енімен бірге оқымағанмен, сол мектепті алтын медалымен бітірді. Және сол алтын медалымен бітірген Әулиекөл орта мектебінде бұрында балалар оқыған ғой. Оқуды бітірген көпшілігі жай қарапайым оқып бітіреді, кейбіреулер күміс медаль алады, кейбіреулер Әулиекөл мектебінің тарихында Әулиекөл мектебі 1921 жылы ашылған мектеп екен. Сол мектепте алғаш рет сол мектеп тарихында алтын медальға ең бірінші бітірген, тұңғыш алтын медаль алған адам осы Шайхсұлтан Шайахметұлы. Екінші класс оқып жүр екен. Екінші класс оқып жүріп, жалпы мектептің газеттің редактор екен. Сол кезде өлең жазады. Өлең жазады, сол уақытта оқушыларға жаңағы тәртіп бұзған оқушыларға жазып жүрген Ысқақ өлеңдері бар, тақпақтары жазған. Біреуін айтып кетейін, оқушысы мектептің Тоғайбаев Жұлдызбай алыс айқай дегенді қалған емес бір қызбай дейді. Ол өзінің қатары бірге оқитын сыныптасы. Сол кезде соғыстан кейінгі оқымай қалған балалар 37 жылғы, 36 жылғы балалар оқыды мектепте. Ересек балалар. Сонан тағы да қалтаға салса прибой, оқуда жоқ ешбір ой, ерешек надан кербезге күнде мейрам, күнде той деп бір жолдасына жазған темекі тартатын кез. Орта мектепті алтын медальмен бітірген ол әуелі Алматыдағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетін таңдай тұрып, Наурызымның қарағайынан шайыр алатын шағын заводы, анасының отқа жаққан алабота күлінің суға еріткен тұнбасын сүзіп алып, қойдың тоң майын араластырып, қолдан жасаған қара сабынның сиқырын білгісі келді ме, химик болуды армандап Мәскеу университетіне барып түседі. Өзі мектепте оқып жүргеннің өзінде де өлең жазатын да, Қабырға газетіне сол редактор болып оқушы болып сондай Қабырға газетін шығарып жүрді. Сондықтан қабілеті барды. Соған өзі журналистикаға барам деп Алматыға сол медаль алғаннан кейін журналистикаға барып түсті. Сондан бір жылын аяқтаған жоқ бірінші курсын, бәрібір ол неге барғысы келіп жүрген химия факультетіне. Содан сол Ломоносов атындағы Москваның соған документін тапсырып ертерек, соның несінен емтиханнан өтіп, сол 22 жылдың басынан бастап, сол Ломоносов атындағы университетте оқыды. Балалық арман қиялдың самғамайтын көгі шарламайтын жері жоқ қой. Ақын не журналист те болғым келген. Бірақ сол кездегі жаратылыстану пәндеріне деген жаппай ынтықтың әсері бар. Нақты ғылымға қызығуым жеңіп, Мәскеу мемлекеттік университетінің химия факультетіне оқуға түстім. Москвадан 3 адамға Қазақстаннан 3 студент емгуге шақыртылып, орын беріпті. Соның біреуіне ілікті. Соның біреуіне ілігіп, емгудің химия факультетіне түсті. Химия факультетінде оқып, жаңағы сол уақыттағы әлгі Сейлон, жаңағы ташмилон, камилон деген материалдар шықты ғой. Сол синтетиканы ол араласып дамытты сол жерде. Содан ол жерде де жаңағы химиялық талшықтар жасау жөнінде бірінші тұңғыш деген атаққа ие болды. Шынымен де Шайсұлтан ағамыздың өмірі кім кімге болсын үлгі етуге тұрарлық. Ол кісі жайлы айтқанда тұңғыш сөзі тіл ұшына еріксіз оралады. Әулиекөлдегі орта мектепті алтын медальмен бітірген тұңғыш түлек, тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш білім министрі. Және бір айта кетерлігі, Шайсұлтан ағамыз самбо күресінен спорт шебері атағын алған тұңғыш қазақ болды. Москвада оқып жүргенде сол спортпен айналысқан, басқа да айналысқан жағдайлары бар шығар. Ауылға келгенде каникулда білеміз, былай өзі мақтанып айтпағанмен біздің білетініміз сол Москвада спортпен айналысқан уақытта өзі қатарларының самбо күресімен айналысып, өз салмағында сол Москва қаласы, орталық астанамыздың сол қалада Москва қаласының чемпионы болған кісі тұңғыш рет. Самбодан Қазақстаннан барған балалардың ішінде бірінші рет сол спорт шебері атағын алған азамат екен.
Ол жастайынан көш бастауға қабілеті бар ерекше азамат болған көрінеді. Қатарынан оза шығып, тез арада оның жоғарғы білім басқармасын басқарудағы еңбегі бағаланып, министрлер кеңесінің бөлім меңгерушілігі қызметіне көтерілуі осының айғағы. Бұрынғы үш министрліктің басын біріктіріп, тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш білім министрі атанып, бұл лауазымды қызметте білгірлік көрегендікпен 7 жылдай атқарады. Алғашқы білім мен ғылымның бағдарламаларын айқындап, әлемдік көшке ілесудің жоспарларын ұсынды. Енді ол жылдары қиын жылдар болды. Бүкіл барлығында, барлық бағдарлама, барлық оқулықтар, сол жоғарғы мектептің, орта мектептің күллі бағдарламасының бәрін жаңадан жасап отырды. Соның бәрін біз енді бақылап отырамыз, оқып отырамыз. Соның барлығын сол Шәкеннің басқаруымен жасалды. Орта мектептің бағдарламасы да, жоғарғы мектептің бағдарламасы да, тәрбие жұмыс жөніндегі бағдарлама да бәрі де осы тәуелсіз Қазақстанның ең бірінші бағдарламаны сорысының басқаруымен жасалды. Әрине қиын кезең болды ол кезде. Ақша бюджетте ақша жоқ, жетіспейді. Сол мектептер әйтеуір жабылмай, сол мектептердің жабылмауына, жекеменшік өтіп кетпеуіне ол кісі көп еңбек сіңірді. Ең көп сол министр болған сол кісі 7 жыл болды. А басқа министрліктер ол кезде енді аумалы төкпелі заман қиын кез 1 жыл 2 жыл істеп кете берді. А ол кісі сол Шәкең 7 жыл істеді, 7 жыл еңбек сіңірді. Кезінде Шайсұлтан аға өзінің айналасына керемет жандарды жинай білген екен. Арада көп жылдар өтсе де достарының оған деген ыстық ықыласының үзілмеуі соның айғағы. Сондай жанашыр достарының бірі Қасым Нұрсейітұлы әр сөзінде досының өнегелі істерін насихаттап, кейінгі ұрпаққа құлақ қағыс етіп отырады. Бұлай жолдастыққа неге өте жақсы, кішіпейіл, әлде өзінің еңбекшіл, енді қарап отырсақ, жағы ақындығы да бар өлеңші, мұнда да біраз өлеңдері бар мында кітапта. Ақындығы, спортқа жаңағындай. Сосын жүрген жердің бәрінде де өте жақсы жұмыс істеді, жақсы оқыды. Кәдімгі тұңғыш министр, тұңғыш мастер, спорттан мастер, самбо жөнінен. Ол кезде самбо біздің Қазақстанда дамымаған, бірақ сол кісінің арқасында біраз дамыды. Соның республика бойынша президент болды самбо жөнінен. Лауазымды қызметтерде жүрген кездің өзінде Шайсұлтан ағаның есігі барша жұртқа ашық болды. Жақсылығы көпке ортақ болып қала берді. Достармен әзілдесіп, жиындарда әр қашан ақ жарқын мінезімен жан-жағын шуаққа бөлеп отырады екен. Әңгімелесіп отырғанның өзінде кездескенде өзі ақ жарқын мінезді, жұртты тыңдай білетін, өзін өзі басқаларға тыңдата білетін, тіпті тыңдай ғой деп ие болмаса бірдеңе деп өтініш жасап ие болмаса ыңғай көрсетпейді. Оның сөйлеген сөзінде кем кетіктер деген болмайды. Қазақтың мақал мәтелін қосып отырып жас болса да аталарымыз былай деген екен, өткендер былай деген екен, осы жағдайлардан ғибрат алмасқа деген сөздерді айтып, сол өзі тек қана өз атасы емес, жалпы қазақ ата жұрт туралы, шежіре туралы, қазақ халқының тарихы туралы кезі келген уақытта сол ертеден кешке айта беруіміз нақты жауаптарменен қысқада нұсқа өзі сондай ғибратты сөздер айтып отыратын. Ойын күлкі отырған жері сондай жайдары. Қызықты оқиға сол каникул кезінде ғой, келеді, сосын қыдырып жүреміз, біз ескі наурызым дейміз, қазіргі заповедник қой, сонда тұрамыз. Біз көрші тұрдық, Шәкеннің артынан кішкене көшіп кетті әрі. Бір қызық мәселесі, біздердің сол енді бірге жүргесін шақырады қонаққа, туыстар, жолдастар. Сол бір үйде қонақта отырдық, сонда бір орыс жігіті болды. Орыс жігіті өзі ойнай беретін де, қазақша біледі. Мен қарабай сүгірмін деп сөйлейді, сүгірмін деп қарабаймын деп. Сол Шәкеңмен мен де жолдастым, енді қатарластым бәрімен. Бірге жүреді, бірінші үйде қонақта отырып шай ішіп отырдық. Енді Шәкеңнің анау спорт шебер екенін біледі ғой, самбыдан. Сосын
Ана айтты, менімен күрестік бүресің бен деп. Сен спорт шевері дейді, сондай деп. Сонсын кейін дастарқан жиналсын деп, дастарқан жиналды. Енді жерде ғой бұлай. Сонсын шәкен бір премьер жасағаннан білмейді қалды, артынан басын шайқап күледі. Мен мұндайды күткен жоғам, менің де күшім біреді біраз деп. Соған күліп атырмыз бәріміз. 2014 жылдың 29 қазанында өз заманының өр тұлғасы. Қостанайдың ғана емес, күллі Қазақстанның мақтанышына айналған асыл да ардақты азамат Шайсұлтан Шаяхметовтің туғанына 75 жыл толуына орай аймақ азаматтары зор құрметтің нышаны ретінде мына ескерткішті орнатты. Біз тұрған қаланың қақ ортасында орналасқан мына көше де академик Шайсұлтан Шаяхметов атында. Мынау осы Қостанай қаласында 1 май көшесінің басында көшенің аты академик Шайсұлтан Шаяхметов атындағы көше деп аталынды. Сол кезде оның мүсіні қойылды. Ол мүсіні де жақсы қойылған әдемі, сондай жағдай есте қалатындай. Ал бұлай сосын оның атында Әулиекөл жерінде Шайсұлтан Шаяхметов атындағы Сұлукөл орта мектебі деген мектеп ар жағында анау Әулиекөлден 30 шақырым жерде Шайсұлтан Шаяхметов атындағы мектеп болды. Бірінші тұрған үйіне ескерткіш тақта орнатылды. Сол тақта орнатылғанда митингі болды. Сол митингіде 20 адам сөйледі Шайсұлтан туралы. Сонда осы мынау Жұрынып Мұрат ол кезде Түркістан университетінің ректоры болатын. Сол кісі сөйлеп айтты, мені адам қылған, мені осылай академик жасаған осы жетектеп Шайсұлтан Шаяхметов. Сондықтан мен ол кісіге өмір бақи берешекпін. Ол кісінің ұрпақтары әр уақытта менің көз алдымда көкірегімнен кетпейді, ұмытпаймын деп. Сосын мына Бердібек сөйледі. Бердібек, мен өле өлгенімше ол кісінің ұрпақтарына жәрдемдесіп өтемін және ұрпақтарыма ұмытпаңдар деп айтып кетемін деген сөздерді айтты. Ол азамат елде өзінің парасаттылығын, ойшылдығын, адамгершілігінің жоғары екендігін қай жерде жүрсе де соны көрсетейін демесе де сол деңгейден, жоғары деңгейден көрінетін азамат болды, көрініп жүрді. Ол мінсіз еліне қызмет еткен сондай адал жан болды азамат.